Сәлеметсіздер ме, екінші сынып білім алушылары? Мен Боранбаева Румия Қайырғалиқызы, Батыс Қазақстан облысы, Бөрлі ауданы, Ақсай қаласының номер 3 жалпы орта білім беретін мектебінің бастауыш сынып мұғалімімін. Сіздермен қазақ тілі сабағынан 7 бөлім бойынша қоршаған орта тақырыбында сабақ өткіземін. Сабақтың тақырыбы етістік. Оқу мақсаттары: сөз таптарын, етістікті ажырату, тірек сөздерді қатыстыра отырып берілген тақырып бойынша әңгіме құрау. Енді сөз таптарын естерімізге түсірейік. Зат есім, сын есім, етістік, сан есім. Келесі тапсырмада суретте қандай мейрам тойланып жатыр? Суретте кімдер бейнеленген? Қимыл атауларын білдіретін сөздерді атаңыз. Етістік дегеніміз заттың қимылын, іс-әрекетін білдіретін сөздерді етістік дейміз. Етістіктің сұрақтары: не істеді, не қылды, қайтты. Келесі тапсырма: суреттер бойынша қимылды білдіретін сөздерді тап. Ит не істейді? Үреді. Ары қарай өздеріңіз жазасыздар. Жылқы не істейді? Кісінейді. Әтеш не істейді? Шақырады. Гүл не істейді? Өседі. Тапсырманың жалғасын орындаймыз. Келесі тапсырма: сурет бойынша тірек сөздерді пайдаланып әңгіме құрастырыңыз. Құстар адамға дос, пайдалы, зиянды құрттарды жояды, егінге пайдалы, сән береді, ән салады, бау-бақша ағаштарды қорғайды. Келесі тапсырма: сөйлемді аяқтап жаз. Керекті сөздер: салады, тазалады, емдейді, шығарды, айтады. Мысалы, Әсет түрлі түсті бояумен суреттерді салады. Келесі тапсырма: ойлан тап. Адамдар мына көліктердің қайсысын қай жануарға қарап ойлап шығарды? Сәйкестендіреміз. Қимылды білдіретін сөздерді табамыз. Қайық неге ұқсайды? Аққуға. Ұшақ шағалаға. Тікұшақ инелікке ұқсайды. Қимылды білдіретін сөздерді тауып дәптерлеріңізге жазасыздар. Үй жұмысы. Тапсырма: тірек сөздерді пайдаланып мәтін құрастырыңыз. Тірек сөздер: жылынды, көктем, су, ұзақ, құстар, күн, жайылым, ақты, гүлдеді, мал, келді, балалар, жылға. Дескрипторы: тірек сөздерді пайдаланып мәтін жазады, мәтін жазу стилін сақтайды. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.